Жыйында сөз алған қала басшысы ең алдымен азаматтардың лайықты өмір сүруіне жағдай жасауға жеттігін ескертті. Ол үшін инфрақұрылыммен қамтамасыз ету үшін жүйелендіруді қолға алу керектігін алға тартады. Сондай-ақ сапалы тұрғын үй салу, газ, ауыз су, сапалы электр жарығы, жол мен абаттандыру және көгалдандыру мәселелерін ретке келтіру қажет дейді шаһар басшысы. Мұрат Дүйсенбекұлы кейбір жауапты мамандардың жұмысын сынға да алды. Қандай жұмыстар жүріп жатыр? Biz bugün tam da 4 mektep olsa sentyabr ayına jospar alıp oturuz. Ayaqtaulğa ma? Ayaqtaulğa. Odan bölek qazir 10 nisan qurulusu biyil bastaldı qalada. 80-ci mektep 46 47 degen. Odan bölek metallurg, sport, sayrami, badam özen abattandıru. Sonda qancha bek bol sol? 16 bek bol. Өте аз ба қалаған? Білесіз бе? Білеміз, иә. Соның өзінде сапасы да жоқ, жұмыста жүріп жатқан жоқ. Бүгінде Тұран шағын ауданында нөмірі 1, 2, 3, 13-ке дейінгі көшелерде құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Жобаға сәйкес жаяу жүргіншілерге арналған аяқ жол, веложол және автомобиль жолдардың сызбалары енгізілген. Сондай-ақ шағын ауданда мектепке баратын жолмен қамтамасыз ету бойынша жалпы ұзындығы 908 метр, ені 6 метр жолға екі қабатты асфальт төсеу жобаланған. Ел 79 үй салып жатырмыз. Қанша квадрат? 280 квадрат пәтер алды. Жиынды қорытындылаған қала әкімі Мұрат Айтенов салалық басқармаларға құрылыс жұмыстарының кестеге сай өз уақытында сапалы атқарылуын қадағалауды тапсырды.